Енді екінші шұғырағымыз бұл бірінші құраққа ұқсас болып келеді. Бірінші ортасын дәл бірінші құрақтағыдай тігіп аламыз. Және де тағы да бірінші, екінші бөлігін ақ матамен, екінші, үшінші, төртінші бөліктерін екінші түсті матамен бір қатар тігіп шығамыз. Енді тырнақ құрақ тәрізді осы құрақтарымызды құрап болғаннан кейін шеттерінің бір бұрышын жылтыр алтын түсті немесе күміс түсті маталармен тырна тәріздес үш бұрыш тігіп шықсақ болады. Ол үшін бізге қазіргі бифлекс матасы, енді оның формасын жоғалтпайын десеңіздер, оның да артын флизеленмен жабыстырып алуларыңызға болады. Флизеленнің бір шетінде клей болады, сол клейін үтіктеп осы жылтыр күміс түсті матамызға жабыстырып алсаңыздар өте ыңғайлы. Ақ бөлігіне осы жылтыр түсті матамызды тігіп аламыз. Және де мынау күміс түсті матамыз дәл үш бұрышын ұшына сәйкестендіріп тіккендеріңіз жақсы. Енді бір күміс түсті матамызды тігіп алғаннан кейін бифлекс матамызды тағы да айналдыра бір қабат, екінші қабат құрағымызды құрап шығамыз. Бұл бифлекс матамыздың өлшемі 4-4 сантиметр. Енді ұштарын үш төртбұрыштығын сәйкестендіре отырып, осылай бұрыштап тігіп алғандарыңыз өте ыңғайлы. Сосын кейін екінші бөлігін жатқыза отырып, осылай шеттерін тігіп алғандарыңыз жақсы. Себебінде
мына буруштары козголуп кетпегени дурус. Осылай кайталап тигип чыгасыздар. Негизинде 4 четин бирдей осындай күмүс түстө, алтын түстө маталар менен бурушун салган кезде буну тырнак урак деп атайт да. Сондуктан мен негизги сәл өзгөчөлүк иретинде осындай bir бөлүмүнө гана күмүс түстө жылтыр мата салгым келди. Кейін 4 четин де бирдей жылтыр түстө маталармен сәндей берүүңүзгө болот. Тек гана бифлекс деген матага міндетті түрдө катыкпаган кагыйда жок. Бул жерде неше түрлүү маталарды пайдалана берүүлөрүңүзгө болот. Созулмалуу болсо флизелин жабыштырып аласыздар. Эгерде созулмалуу болмаса, онда матанын өзүндө пайдалана берүүлөрүңүзгө абден болот. Енді соңғы бөлігіне де міндетті түрде бұрыш салып кеткендеріңіз дұрыс. Осылай осы құрақтың түрінен бізге шай көрпешемізге 4 данасы қажет болады. Мінекей бізде
тырна сияқты тізіліп сондай әдемі